Алагөл мен Қапшағайда шомылуға рұқсат берілді. Әйтсе де қауіпсіздік шараларын қатаң ұстанған абзал, сақтанғанды сақтайды. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғы тері. Алматы облысы алғашқы төрттікте. Үкімет 5 айлық әлеуметтік экономикалық дамуды саралады. Отандық су спортының орталығына айналатын нысан Талдықорғанда халықаралық стандартқа сай жабық бассейн құрылысы аяқталуға жақын. Алагөл ашылды. Облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов демалыс нысандарындағы қауіпсіздік шараларын тексеріп қайтты. Жұмыспен қамтудың жол картасы жүзеге асып жатыр. Талдықорған текелі қалалары мен Алагөл Жамбыл аудандарында жұмыс қызу. Жаз жантаймаған қыс қысылмайды. Аймақта қысқы мал азығын қамдау ісі ілгері. Лепсі бала араб әмірліктеріне экспортталғалы жатыр. Шалғайда жатқан шағын ауыл өнімінің әлемдік нарыққа шығуына жоғары сапасы кепіл. ОБТ сынақтарына санаулы күн қалды. Облыстың бас мұғалімі Майгүл Омарова тест орталықтары дайындығымен қауіпсіздігін тексеріп жүр. Ұмытылмайтын тұлға Талдықорғанда шағын футболдан белгілі журналист Бейсен Құранбекті еске алу турнир өтті. Естіген боларсыздар, сайлау өткелі жатыр. Аптада ел президенті арнайы қаулыға қол қойды. Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаттары сайланады. Саяси үрдіс 2020 жылдың 12 тамызына белгіленді. 13 маусымнан бастап кандидаттарды ұсыну рәсімі басталды. 12 шілдеде сағат 18:00-де аяқталады. Аталған қаулыға сәйкес Қазақстан Республикасы үкіметі Нұрсұлтан, Алматы және Шымкент қалаларының облыстардың әкімдері сенат депутаттарының сайлауын ұйымдастыру, материалдық техникалық және қаржылық қамтамасыз ету жөнінде шаралар қабылдауы тиіс. Сенат депутаттары жанама сайлау құқығы негізінде жасырын дауыс беру жолымен сайланады. Заң бойынша сенат депутаттарының өкілеттік мерзімі 6 жыл, бірақ олардың жартысы әрбір 3 жыл сайын қайта сайланып отырады. Бұл орайда олардың кезекті сайлауы өкілеттік мерзімі аяқталғанға дейін 2 ай бұрын өткізілуі шарт. Айта кетелік, биыл 15 қазанда ел өңірлерінен сайланған 17 сенатордың өкілеттігі аяқталады. Үміткерлер солардың орнына барады. Отыз жасқа толған жоғары білімі және кемінде 5 жыл жұмыс өтілі бар. Тиісті облыстың республикалық маңызы бар қаланың, не Астананың аумағында кемінде 3 жыл тұрақты тұратын адам сенат депутаты бола алады. Сот әрекетке қабілетсіз деп таныған азаматтарды сайлауға және олардың сайлануға құқығы жоқ. Соттылығы заңда белгіленген тәртіппен өтелмеген немесе алынбаған адам сондай-ақ сыбайлас жемқорлық қылмысын және сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылығын жасаған үшін кінәсін сот заңда белгіленген тәртіппен таныған адам сенаттың депутаттығына кандидат бола алмайды. Алматы облысы алғашқы төрттікте. Аптада үкімет ел бойынша 2020 жылдың 5 айындағы әлеуметтік экономикалық дамуды саралады. Белгілі болғанындай, Алматы, Қарағанды, Солтүстік Қазақстан және Қостанай облыстары дағдарыста да даму қарқынын сақтай алыпты. Төрт өңірде көрсеткіштер өте жақсы, деді Асқар Мамин. Төтенше жағдай аяқталғалы бір айдай болды. Премьер-министр экономикалық жағдай тұрақталып келе жатыр деп қуантты. Тіпті өсім де бар көрінеді. Мәселен, тау-кен өнеркәсібінде 5,2, фармацевтикада 21,2, жеңіл өнеркәсіпте 10,8, құрылыс материалы өндірісінде 2,3% өсім байқалыпты. 2020 жылдың 5 айының қорытындысы бойынша 4 өңірде негізгі көрсеткіштер бойынша әлеуметтік экономикалық дамудың озық қарқынын қамтамасыз етілген. Бұл Қарағанды, Солтүстік Қазақстан, Алматы және Қостанай облыстары. Өте жақсы көрсеткіштер. Облыс озық төрттікке экономикадағы оң көрсеткіштермен еніп отыр. Негізгі салаларда өсім бар. Атап айтсақ, өнеркәсіп өндірісі 5,2, ауыл шаруашылығы 2,2, құрылыс жұмыстары 3,6% өскен. 354-те 6000 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. 168 миллиард теңге инвестиция тартылды. Бұл туралы облыс әкімі Амандық Ғаббасұлы үкіметтің онлайн отырысында баяндады. Жұмыспен қамтудың жол картасының іске асыруға
облысқа 109,2 миллиард теңге бөлінді. Жоспарланған 977 жобаның 958-інде жұмыс толық басталды. Бағдарлама аясында оның 10 мың жұмыс орны құрылып, оның 5 мыңнан астам жұмысшылар жұмыспен қамыту орталықтары арқылы бағытталды. Бес айда Алматы облысынан мемлекет бюджетіне 203,2 миллиард теңге түсім түсті. Оның 107 миллиарды жергілікті қазынаға құйылды. Мемлекеттен бөлінген 233 миллиард теңгенің 97% игерілді. Қалған қаражат жыл соңына дейін 100% орындалады. Это темп надо держать. Осы қарқынды ұстап тұру керек. Әкім жауапты тұлғалардан жұмыста баяулатпауды талап етті. Басты мәселе баспана беру, жоспардағы нысандар, мақсатты бөлінген қаржыларды игеру. Амандыққа басула басымды бағыттарды да тізді. Инвестпортфельдегі жобалар іріктелді. Тұрақтандыру қорына 2 миллиард теңге бөлініп, әлеуметтік маңызды тауарлар бағасы арықтандырылды. Ауыл шаруашылық саласында да ілкімді істер көп. Екіншіліктегі екпінді жұмыс бәсеңсімеуі тиіс, дейді өңір басшысы. Еккен, егіннің бәрін дұрысты өсіру керек, и собрать урожай. И самое главное, перерабатывающая промышленность. Қайта өңдеу өнеркәсібін қолғалар кез туды. Өйткені өңірде шикізат көзі көп. Тек жолын тауып, жобаны іске асыру керек. Қарапайым экономикамен ақ ірістерге жол ашуға болады. Осылай деген облыс әкімі бұл шаруаны қолғалуды жауаптыларға тапсырды. В этом году то, что мы сдаем объекты. Биыл біз Алатсем сияқты жобаларды тапсырсақ, келесі кезекте Жетісу қойсында жобаларды бастауымыз керек. Осындай ірі жобаларды салып, іске қосуға тиіспіз. Кәсіпкерлікті қолдаудың маңызы зор. Осы аптада сондай-ақ үкімет басшысы кәсіпкерлермен де селекторлық байланысқа шықты. Бизнес өкілдерінің талап тілегін тыңдады. Көбін алаңдататыны карантин жағдайынан кейін істерін қалыпқа келтіру. Айтуларынша табыстың аздығы біршама шығын қалып келген. Енді мемлекет субъектілерді қаржылай қолдау, салықтық ынталандыру жағын қарастырса, дейді. Айта кету керек, республикада 856 мың жеке кәсіпкер, миллионға жоқ микробизнес өкілі, 1168 ірі бизнес субъектісі бар. Төтенше жағдай кезінде табысынан айырылған 40 мыңнан астамы мемлекет қолдауына жүгінген. Үкімет отырысында Алматы облысының кәсіпкерлері де өз пікірлерін білдірді. Біздің ұсыныстарымыз қаржы институттарының кепілдік саясатына өзгерістер енгізу және кепілдіктің қамтамасыз ету ұсынылатын талаптарын төмендету. Осылар арқылы ауыл шаруашылық өндірушілер жүктемені азайтуға мүмкіндік береді және шаруашылық жүргізуші субъектілерінде жұмыс орындарын сақтап, қаржылық жағдайын басқа да шараларға жұмсауға мүмкіндік туғызады. Жайзра Исаева, Жаслан Шынкенже, Жетісу телеарнасы. Отандық су спортының орталығына айналарлық нысан. Талдықорғанда әлемдік стандарттарға сай бірегей су бассейні салынып жатыр. Ірі, аумағы 27 мың шаршы метр, 4 су табаны бар. Екеуі дүниежүзілік жарыстар өткізуге лайықталған. Екеуі балалар мен жасөспірімдерді су спортына баулуға арналған хауыздар. Күн сайын 750 адамға қызмет көрсетуге қауқарлы. Жетісу жеті өзенді өлке. Мұндай орталық өзгемес тап Талдықорғанда болуы жарасымды. Облыс әкімі Амандық Баталыптың арманы болатын. Обаста нобайы қағазда еді. Үкімет қолдауымен жүзеге асырып жатыр. Ашылуы көп күттіре қоймас. Жұмыстар бітуге таяу. Аптада барысын өзі тексеріп қайтты. Талдықорғандықтарда ғана болатын теңдессіз нысан қағаздағы нұсқасына қарағанда бірден көз сүйсінтеді. Халықаралық стандартқа сай бассейн бұйыртса дәл осындай болады. Базис контракшн компаниясы білек сыбана кірісіп жатыр. Құрылысы екі кезеңге жоспарланған. Алғашқысы бассейнді салу, екіншісі аумағын абаттандыру. Бүгінге біріншісі 80%-ға дайын. Әкімге сыртқы шаруа ұнамады. Қатар атқармағандықтарына қапаланды. Демонтажные работы, вот эти светильники, вот эти опоры, вот останутся, не останутся. Кто скажет мне сейчас? Ты знаешь хоть, разбирался? Спорттық нысанның сыртқы сұлбасы балыққа ұқсас. Ішінде 300 бассейні болады. Екеуінің ұзындығы 50 метрден ені 25 метр. Тағы біреуі олимпиадалық ойындарға арналған. Амандық Баталов әрғайсын жеке-жеке көріп шықты. Суын тазалау, жұмсарту, жаңалау жолдарын сұрап білді. Бұл жұмыстармен аквоинженерик мердігер мекемесі айналысып жатыр. Әр бассейнге 400-ге орнатыпты. Халықаралық компания жұмысын әкім ұнатты. Өзіміздіклерге үйреніп алуларын тапсырды. Бізге мына жігіттердің адамдарымен, потом у нас что-то калкулирование были свои специалисты. Что потом они остались.
Если откуда-то приглашаете, надо. Вот для того, чтобы квартиры дадим, чтобы они вот это вот все. Обучать надо. И их оставить здесь. Это же сложное оборудование. Ал нысанның ішкі дизайны Амандық Абасулына ұнамады. Эскиздерін көріп шығып, жаратпады. Қабырғалардың бояуы үйлеспейді, бір ғана ақ түс болмасын деді. Қыштастардың да арасынан лайықтысын өзі таңдап берді. Жабық жүзу бассейнінің ғимараты жертөлені қосқанда үш қабатты. Мұнда жүзуден бөлек оқу жаттығу өткізуге, аква аэробикаға, суға секіру мен су добын ойнауға болады. Үш қатарлы 570 орындық көрермен залы бар. Вип жағы да қарастырылған. Әкім бұл жерді айна тәріздес екі жақтан да көруге ыңғайлы етіп жасауды тапсырды. Родители, например, ходят, чтобы оттуда не шел. Здесь вот как тренируются, как они представляют. Да? Давай вот этот вариант продумать. Бассейннің үші ғана емес, айналасы да бір көргенде тамсанарлықтай болуы керек. Жастар саябағына іргелес салынған бұл аумақта қазір заңсыз тұрғызылған бірнеше нысан бар. Тұрғын үй, дәмхана, саябақтағы балшекер сататын дүңгіршек. Жаңа ғимараттың келбетінде, көркінде бұзып тұр. Амандық Баталов біреуінде қалдырмай алып, тазалап тастауға пәрмен берді. Қала әкіміне 20 шілдеге дейін ретке келтір деді. Видишь, вот такой, как будто во дворе стоит. И вот это вот парк наш. Мы его отсюда свяжем. Получается такой единый градостроительный комплекс, да? Шикарный. Если вот это стоит, он как сарай. Да. И он среди вот этих вот таких страшных сараев не будет смотреть. Оно алжар нашу мозгерек, мы в ту сторону. Юльдин, бесный день, оценка спитает, Юльдин Аярнда с носом наш. Байрлок, Юльдин Аярнда с носом сами закрыли. Процедуру с Берлином просчитали, мы наш. Мы на ногах 70 соток жир, 60 соток на замен бердик, 10 соток на сатывал. Көбі бітіп азы қалды. Нысандағы құрылыс бүгінге 80%-ға дайын. Абаттандыру, көгалдандыру, қазандықтарды орнату, сыртқы жарықтандыру шаруалары қалды. Мердігерлер қимылы ширақ, 500 адам жұмылдырылған. Күзде пайдалануға береміз деп отыр. Әкім сенім білдірді. Мерзіммен сапаны ұмытпау қажет деді. Қабрат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Алакөл ашылды. Алаңсыз барып, шомылып қайтыңыздар. Індеттен амандықтарыңызға анықтама талап етілмейді. Ал жағалауда қауіпсіздік шаралары қамтамасыз етілді. Ол олма, билік алдағы аптада көлге көшпелі ПЦР зертханасын жөнелтіп жатыр. Дене қызуы көтеріліп, індеттің қандай да бір белгілері байқалып, күмән туғызғандарды тексереді. Алакөлде ашық жағалау көп. Індет таралуының алдын алу мақсатында жабайы демалыс нүктелерінде жұрттың тым көп шоғырлануына жол бермеу талап етіліп жатыр. Сонда қайда демаламыз демессіздер. Алакөлде 250-ден аса ірілі ұсақты тынығу орындары бар. Санаты да, сағатына төлер ақысы да сан түрлі. Аптада Алакөлдегі ахуалды облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұман тексеріп қайтты. Аптасына 7 күн бұл Шарал әуежайының жұмыс күні. Жазғы маусымда мұнда әуе кемелерінің ұшу қонуы жиілейді. Сәйкесінше келушілер саны артады. Сондықтан Батыржан Байжұманов ең әуелі дәл осы нысан жұмысымен танысуды жөн көрді. Санитарлық эпидемиологиялық жағдайға байланысты қажетті шаралардың орындалуына ден қойды. Күніне біз қазіргі уақытта 250 жолаушыға қызмет көрсете аламыз күнделікті. Жаңа технологиялар мен жаңағы досмотровой технологиялар бойынша барлық қамтамасыз етілген. Келіп кетер туристерге барлық жағдайлар жасалған. Бұйыртса тағы да қосымша рейстер қосыламыз деп үміттеніп отырмыз. Кейінгі мына жаңағы COVID-19-19-ға байланысты бізде барлық іс-шаралар қолданылған.
Алакөл ауданы туристерді қабылдауға дайындық жұмыстарын жүргізіп жатыр. Жалпы бұл көл жағалауында 250 демалыс орны бар. Биылда толықпақ 15 нысан іске қосылады. Мұнда өткен жылы 1,5 миллионнан аса турист келіп демалыпты. Енді алакөлдіктер бұл көрсеткішті еселеуді жоспарлап отыр. Санитарлық талаптар толықтай сақталатын болады дейді мұндағылар. Күн жылысымен айдынды өлкеге ағылатындар көбейет, бірақ туристерден COVID-19 анықтамасы талап етілмейді. Сондықтан облыс әкімінің орынбасары мен өңірдің бас санитары бастаған сараптама топ туристік нысандардың дайындығын тексерді. Келушілердің әлеуметтік арақашықтықты сақтауы ескертілді. Тиісінше арнайы шаралар қабылданды. Температура воды уже прогреется к этому периоду. Тогда... Су температурасы жылынғаннан кейін барлық нысандар толық ашылады. Сондықтан әр демалыс орындарының қожайындары кез келген жағдайда демалушылар мен қызметкерлер жағдайын бақылап отыруы тиіс. 200-ден артық туристері бар мекемелерде медицина қызметкерлері болуы қажет. Күдікті науқастар байқалса, бірден жедел жәрдемге хабарласуы тиіс. Ақши ауылының келбеті жыл сайын жаңарып келеді. Тек демалыс мекемелерімен ғана емес, саябақтар мен ойын алаңдары да салынуда. 4 гектар аумаққа субұрқақ, 1500 түп түрлі ағаш егілмек. Тұрғындар мен туристер енді аспан астындағы сахнада қойылымдар тамашалайды. Батыржан Байжұманов болашақ саябақтың инфрақұрылымын жоғары бағалап, тұрғындарға жайлы жағдай жасаудың маңыздылығын атап өтті. Ақшидегі мына дәрігерлік амбулатория 25 адамға арналған, 5 қызметкері бар. Енді мұнда жылжымалы лаборатория орнатылады. Ауру белгілері бар демалушылардан тегін сынама алынады. Деген медициналық мекемелерді аралап шықтық, изоляторлардың мөлшерін көбейттік, медициналық қызметкерлерін ауданнан, облыстан тағы да керегін шәкелетін болдық. Жәнегі жедел жәрдем машиналарды көбейтін болады. Демаламын деушілер үшін Алакөлге жол ашық, тас, темір, әуе жолы да бар. Тек жеке және әлеуметтік талаптарды сақтау керек. Батыржан Байжұманов жолай жол картасында тексере кетті. Алакөл ауданы бойынша мемлекеттік бағдарламаға 53 жоба енгізілген. Әлеуметтік тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, аулалар, жол, саябақ нысандары жаңартылып жатыр. Игістерге 592 жұмыссызды тарту жоспарланған. Облыс әкімінің орынбасары қарқынына, сапасына мән берді. Ол қытұстарды анықтады, нұсқау тапсырмалар берді. Алакөл сапарында Батыржан Құлаймергенұлы жұмыспен қамтудың жол картасы аясында жұмыстармен танысты. Әуелі Шарал мен Бескөл ауылдық округіндегі нысандарды қарады. Аудан орталығындағы 1000 шаршы метрлік бұрынғы жеңіс саябағы енді балалар ойын алаңына айналмақ. Работа закончится 30 июня. Жұмыс 30 маусымда аяқталады. 2 мамырда басталған еді. Қазір мұнда 17 адам жұмыс істейді. Оның 8-і жұмыспен қамту орталығы арқылы тіркелгендер. Қазір біз 80% жұмысты бітірдік. Алакөл ауданында жарты ғасырға жуық жөндеу көрмеген нысандар да бар. Оның екеуі Шұпылақ ауылында. Бірі мектеп, екіншісі мәдениет үйі. Тозығы жеткен бұл нысандарға да жол картасы мен қаржы бөлініпті. Жаңартылып жатыр. Дәл осындай қайта жаңартуды қажет еткен ғимараттың бірі Қайнардағы мына мектеп. 1973 жылы салынғаннан мардымды жөндеу көрмепті. Енді іші сырты қажетті құрал жабдықтармен қамтылып, жаңа кейіпке енбек. Қазір мұнда 175 жұмысшы қызу жұмыс жүргізді. Оның 88-і жұмыспен қамту орталықтары арқылы орналасыпты. Жұмыстарын қашан бітіресің? Жұмысты уақытында августтың 20-сында аяқтаймыз ба деп отырмыз. Қазір ішкі сылақ жұмысы 70% бітті, сыртын бастап жатырмыз, көрдіңіздер. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында мәдениет үйі, мектеп, ауыл аралық, ауыл ішілік жолдар жасалуда. Ауданға атаулы жоба негізінде 4 миллиард 717 миллион теңге көлемінде қаржы бөлінген. Бұл жерде барлық объектілерде жұмыстар басталды. Қанша жұмыс орны ашылды? Бізде 592 жұмыс орны ашылды. Бүгінгі таңда ДКЗ бойынша. Енді өзі жоспар солай болған. Алакөл ауданы бойынша 53 жоба іске асырылу жоспарланған болатын. Бүгінгі күнгі 52 жоба іске асырылуда. Бұл жерде 1179 жұмыс орны ашылу жоспарланған. Оның ішінде 592-сі жұмыспен қамту орталығы арқылы болған. Бүгінгі күнгі 99.8% қамтылып отыр. Жұмыспен қамтылған азаматтардың ішінде 150-і біздің жұмыссыз жастарымыз. Облыс әкімінің орынбасары елді мекендегі жол картасы мен жасалып жатқан нысан жұмыстарын көрді. Қаржының игерілуін бақылап, мердігерлерге әр жобаны мерзімінде аяқтауды тапсырды. Меруерт Қыдырбайқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан.
Жұмыспен қамтудың жол картасы жанашыр жоба. Жер-жерде көптен қордаланған, көптеген проблемаларды шешуге мүмкіндік берді. Әрі өзіне керек шаруаны қарапайым халық өз атқарып жатыр. Талдықорған қаласында мемлекеттік бағдарламаға 38 жоба алынды. Оны іске асыруға 14 миллиард теңге бөлінген. Тиімді жұмсалуын аптада қала әкімі Ғалымжан Әбдірайымов қадағалап қайтты. Мойнақ ауылындағы номері 23-ші орта мектеп, іргетасы 1975 жылы қаланған. Содан бері мектеп ішінде кішігірім жөндеу жүргізілгенмен, дәл осындай күрделі жөндеудің жүргізіліп отырғаны алғаш. Оған жоба аясында 310 миллион теңге бөлінген. Қазір ғимараттың тек қабырғалары қалды. Құрылысқа 43 жұмысшы тартылған. Оның 22-сі жол картасымен. Бізде құрылыс жұмыстары 19 мамырдан басталды. Бірінші бізде ішкі бұзу жұмыстары мен сыртқы бұзу жұмыстары басталды. Қазіргі таңда мектебімізде 90% бұзу жұмыстары өткізілді. Енді 10%-дай қалды. Сырты уже құрылыс жұмыстарын бастап жатырмыз. Білім ордасындағы қайта жаңарту жұмыстары тамыздың соңында аяқталады. Ғимараттың іші сырты жаңа жабдықтармен жаңартылады. Яғни есік терезе шатыры қоршауда ауыстырылып, маңайы түрленеді. Спорттық алаң мен абаттандыру шаралары атқарылады. Бұған жұмысшылар бар күшімізді саламыз дейді. Өтенай ауылындағы номер 21-ші орта мектепке де күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. 900 оқушыға арналған бұл білім ордасына 805 миллион теңге қаржы бөлінген. 88 адам жұмысқа тартылыпты. Алайда қос қабатты нысан жұмысы оқу жылына дейін толық аяқталуы шарт. Көлемі үлкен. Осы орайда шаһар басшысы Ғалымжан Әбдірайымов жұмысшылардың санын 110 адамға көбейтуді тапсырды. Талдықорғандағы номер 1-ші жылу қазандығын табиғи газға ауыстыруға жет. Бұл жұмыс жұмыспен қамтудың жол картасы жобасы аясында жүргізілуде. Оған бюджеттен 740 миллион теңгеге жуық қаражат бөлінген. 41 адам жұмысқа тартылған. Сондай-ақ 15 жігіт Талдықорған қаласындағы көпқабатты 14 үйдің ауласына абаттандыруға жұмылдырылды. Жұмысшылар үй маңына су жүйелерін тартып, балалар ойын алаңдары орнатылады. Проектке жительдердің мнениесі бар. Например, мусорны перенос болу керек. Они не хотят, чтобы переносили. Они оставят. Они хотят к нему нам дорогу, чтобы мы сделали. Подъездные. Подъездные дороги лучше. Поэтому именно делать. На талдарды зеленое насаждение они хотят оставить. Мы просто оккультурим его. Жалпы облыс орталығында атаулы бағдарлама бойынша 38 жоба қолға алынған. Оның 18-і жол саласына байланысты. Яғни 27 шақырымға жуық жолға орташа жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Өздеріңіз көріп тұрған жол құрылысы, жол құрылысында Гордұрыстрой компаниясы, ол да осы Талдықорғанның компаниясы. Бұл жерде жаңағы объект ДКЗ бойынша, жерде Сабез бойынша 12 адам жұмысқа алынды. Талдықорған қаласында ДКЗ бойынша 38 нысан. 38 нысанның 37-сінде бүгінгі күні құрылыс монтаж жұмыстары жүріп жатыр. Оның 33 объект Талдықорған қаласы бойынша, 5 объект, 5 нысан облыстық управление құрылыс управлениесі бойынша 14 миллиард қаржы бөлініп отыр ДКЗ бойынша. Оның 9-да 8 миллиарды біздің Талдықорған қаласындағы 33 объектке бөлінген. Жалпы жұмыспен қамту жол картасы аясында барлық объектілер тұрақты бақыланады. Ол үшін арнайы мониторинг топ құрылды. Ұйым өкілдері мемлекеттік бағдарламаның сапалы әрі уақытылы орындалуын қадағалайды. Мұндағы басты мақсат инфрақұрылымдық жобалар жұмыссыз азаматтарды жұмыспен қамтуды көздейді. Елена Серікбайқызы, Жаслан Шығынже, Майли Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Іздегенге сұраған Сұраншы Батыр ауылында мәдениет үйі құрылысы басталды. Оған қоса қаңырап тұрған ескі балабақшада жаңартылып жатыр. Жұмыспен қамтудың жол картасы сеп, жаңа нысандар, жаңа жұмыс орындары, жұрт шын қуанып жатыр. 2000-дай түтіні бар Сұраншы Батыр ауылында осыған дейін мәдениет үйі болмады. Ескі клуб пайдалануға жарамады. Ауылдықтар мәдени іс-шараларды өткізу үшін мектеп қабырғаларын жағалайтын. Енді аймақ басшысының қолдауымен ауылдың қақ ортасынан еңселі де сәулетті жаңа мәдениет ошағының іргетасы қаланып басталды. Құрылыс құны 261 миллион теңге. Қазіргі жұмыс кестеге сай жүріп жатыр. Елді мекен тұрғындарының да қуанышында шек жоқ. Нысанды биыл жыл соңында пайдалануға береміз дейді
мердігерлер. Бұрын енді Сұраншы Батыралында мәдениет үйі болған жоқ. Мұна облыс әкімнің бастауына көп-көбір алғысымыз шексіз. Мұна шараның бәрі түгіл мектеп өтетін. Мұна Сұраншы Батыр атындағы орта мектеп, Қастай қалында орта мектеп. Енді қазір өзіміздің мәдениет үйіміз салынып атыр. Мамырдың 15-інде басталды. Тапшы нелер жоқ, материалдар келіп бастады. Осы жоспарымыз, осы 90, осы жылдың соңғы несі ғой, 20 жылдың 90-ына құдайын тапсырамыз. Ал мына қосқабатты ғимараттың қабырғасы сонау 80-ші жылдары қаланған. Тоқырау жылдары күтімсіз қалғандықтан сылақтары түсіп әбден ескірген. Енді міне аталмыш нысанға күрделі жөндеу жұмыстары басталды. Оған облыс қоржынынан 250 миллион теңгедей қаржы қарастырылған. Бұл ескі ғимарат өткен ғасырдың 80-ші жылдары бой көтерген. Яғни сол кезде 150 орынға шақталған балабақша болып ашылыпты. Кейін 90-ші жылдардағы тоқырау кезеңінде жұмысын тоқтатқан жабылып қалған. Енді міне қайта жаңғырып 90 орынға шақталған заман талабына сай кең де жарық сәулетті балабақша болып қайта ашылғалы отыр. 14 мамырдан бастадық. Бүгін қазір сол 40 адам жұмыс істеп жатыр. Бүгінге дейін 14-15% жұмыс бітті. Октябрьдің аяқ жағында бітіріп береміз график бойынша. Кішкентай немерелерім, шөбірелерім өшірге дет сатқа келіп, өшірден оқып, үйренеді ғой, бар несін, білімін өшірден алып оқуға барғанша. Бірінші класқа барғанша үйренеді. Облыс әкіміне көп-көп рахмет, үлкен тілегімізді, жақсы деген ниетімізді айтамыз. Мұнда жұмыспен қамту жол картасы бойынша жергілікті тұрғындар да іске тартылып, тиісті табыстарын тауып жатыр. Жұмыспен қамту бағдарламасымен міне ауыл тұрғындарының арасында 15 жігіт жұмыс атқарып жатырмыз өшірге. Құдайға тобы біраз жігіттер біраз ақша алып, жағдайымыз дұрысталып қалды осы жұмыске келі. Уақытылы бір мезгіл ыстық тамақ өшірден балалардың бәрі жақсы жұмыспен қамтылып, рахметін айтып жатыр. Қазіргі таңда Сұраншы Батыр ауылы бойынша бір мәдениет үйі және 90 орындық балабақша салынып жатыр. Сондағы 1394 жаңа жұмыс орнының 50%, яғни 698-і біздің аудандық халықты жұмыспен қамту арқылы алынады. Яғни бұл дегеніміз ауылдағы жергілікті халықты жұмыспен қамтуға арналады, жұмыссыздықтың алдын алу. Жалпы Жамбыл ауданында биыл жұмыспен қамту жол картасы аясында 56 жоба мақұлданып, оған 7 миллиард 169 миллион теңге қаржы қарастырылып отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Еліміздегі ең биік ту Текеліде. Теңіз деңгейінен 1200 метр биіктікте, әрі 12 метр биіктікте ілінді. Осылайша ең ұзын көшесімен ерекшеленетін Текелі аптада республика жұртшылығын тағы да бір елеңеткізді. Қала әкімі Бақтияр Өнербаев жаңалықты ұтымды жария ете білетін азамат. Көк байрақты Көктөбе атты жотаға арнайы тұғырға тура 12 маусым күні 12 сағат 12 минутте көтертті. Бұл мерейлі құрметке ауыр атлетикадан халықаралық дәрежедегі спорт шебері Әйгерім Әуелбек, Ольга Пастуховалар мен пауэрлифтингтен Қазақстан Республикасының спорт шебері Захар Буймовтар ие болды. Тұғыры биік ту шаһардың Көктөбе шолу алаңындағы тау баурайына қойылды. Мемлекеттік рәмізді көтеру құрметі әлемдік және республикалық додаларда топ жарып жүрген спортшы жастарға берілді. Спорт майталмандары 12 метрлік жалауды Текелі төрінде желбіретті. Қала тұрғындары 12 метрлік туды тамашалау үшін алдымен 142 баспалдақпен көтерілу керек. Ол әлемдегі ең ұзын Қонаев көшесі бойында орналасқан. Демалыс алаңы Шажа мен Қора өзенінің қиылысып, Қараталға құяр тұсындағы биік төбеден орын тепкен. Мұнда келушілер жасыл желекке оранған қаланың көркем көрінісін жоғарыдан тамашалайды. Жалпы демалыс орны былтыр мамыр айында ашылған, ал көркейту, абаттандыру жұмыстары биыл атқарылды. Яғни жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында Көктөбе бақылау алаңына ту тұғыры орнатылып, демалыс алаңының айналасы абаттандырылды. Мынау енді 12 метрлік биіктігі бар ту тұғырын орнаттық. Осы туымыз мәңгі желбіресін деген жыл сайын бір жылдан жылға арғай жалғасып, мәңгі туымыз биікте желбірей берсін. Мына өз жер жаннаты Жетісудағы 1212 метрде орналасқан площадка, алаң, сол жерде мына 12 метрлік
біздің туымыз тұр. Сондықтан бұның бәрі халық үшін, ел үшін, игілік үшін жасалып жатыр. Жаңа жол картасы аясында осы карантин кезінде жұмыссыз қалған азаматтарды орналастырдық. Бір жобаға 3 адам жұмыс істеді, екінші жобада 6 адам. Осы екі жобада 9 адам жұмыс жасап, жалақысын алды, жұмысты жасады, өздері қадағалады, өздері көрді. Көктөбе жастардың спортпен шұғылдануына серуен құрып, демалуына таптырмас орын. Ашылу салтанатына арнайы кеш ұйымдастырылып, ән жырдан шашу шашылды. Мемлекеттік ту тұғырының салтанат ашылу рәсіміне Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, күйші-композитор Секен Тұрысбек арнайы қатысты. Текеліктерге күйден шашу шашты. Жұмыспен қамту жол картасы шеңберінде облыста құрылыс жұмыстары аяқталған бұл алғашқы жоба. Оған бюджеттен 15 миллион теңгеге жуық қаржы жұмсалған. Ал жалпы 13 жобаға 1 миллиард 837 миллион теңгеге қаражат бөлінген. 200-ден аса тұрғын еңбекпен қамтылыпты. Іске асырылған 13 жобаның басым бөлігі тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына жатады. Яғни шаһардағы 100 көшенің 10-ына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. ДКЗ бойынша биылғы біздің компания толы монолит отырған текелі қаласында 4 көше. Сол 4 көшенің орталық қамшы жұмыстарының орталығынан 12 адам жұмысқа қамтылды. Бізде вообще бізде жұмыс жасап атқан осы 4 көшеге 32 адам. 6-7 единица техника. Жеңіс көшесінде тұрмыз. Жалпы ұзындығы 720 метр. Ширинасы 9 метр, екі шаршы етінде тротуар бар. Мамыр айында бастадық біз. Договор бойынша 30 сентябрьде. Біз өзіміздің планымыз бойынша августын 10-на таман өткіземіз деп ойлаймыз. Айта кетейік, Текеліде бұдан бөлек 22 балалар ойын алаңының жөндеу жұмыстары атқарылуда. Бұл объектілерге жергілікті бюджеттен қаржы бөлінген. Яғни көпқабатты тұрғын үйлердің маңына спорттық балалар ойын алаңы мен көркейту, абаттандыру жұмыстары қоса атқарылады. Елена Серікбайқызы, Мади Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Текеліден. Жаз жантаймаған қыс қысылмайды. Аймақта шөп шабу науқаны қызу. Қысқы жемшөп әзірлеу ісінде жамбылдықтар ілгері. Оңтүстік өңірдегі меншікті тілшіміз Құрманжан Қасымжанұлы көз жеткізіп қайтты. Жамбыл ауданында 1150 бастан аса сапалы сауынды сиыр ұстап отырған ірі шаруашылықтың бірі Табыс сүт тауарлы фирмасы. Қарақыстақ ауылында орналасқан сиырдың сүті тілінде демекші ірі қараның бүйірі шықпай сүті көбеймейді. Ал осы малдың қысқы күтімі үшін де ерекше дайындық, яғни 5000 рулон шөп пен 11000 тоннадан аса сенаж мен сүрлем қажет. Сондықтан фирма жауаптылары өздеріне тиесілі 400 гектар жоңышқа алқабына орақ салуға асыққан. Қазғатар тізілген техникалардың бір легі алқаптағы азықтың тігін жықса, екіншісі дегдіген дестені жинап бау байлауға кірісіп жатыр. Суық төбенің көктемі биыл жауын шашынды болды, жер шөлдемеді дейді шаруалар. Сәйкесінше көк шалғыны да бітік көтеріліп, кісі бойлап шыққан. Жаңағы 650 гектар жердің енді бір 30%, 30-35% шабылды деп есептейміз. Енді көбінісін 60-70% жаңағы сенажға айдасақ па деп тұрмыз. Сенажға айдағанда жаңағы бір техника сынып тұр, сол жүрсе, соң көйін негізгі сенажға болайын деп тұр, 80% сенажға кетейін деп тұр. Ал аймақтағы шағын немесе ұсақ шаруашылықтарда құрғырап отырған жоқ. Қолда бар шабындық пен жоңышқалық алқаптарға ерте барып кеш қайтып, мал азығын дайындауға білек сыбана кіріскен. Соның бірі Жамбыл ауылдық округіндегі Айбек шаруа қожалығы. 4 гектар жоңышқа алқабына түскен техникалары да жеткілікті. Іс басындағылар бірер күнде бар шаруаны соңына жеткіземіз деп отыр. Бір аптадай болды осы бастағалы науқан жүріп жатқалы. Жалпы осы гектарына 200 түктей жаман емес, жақсы беріп атыр биыл өнім. Малымызға да қалған артылған сатып неткенімізге де бәрі жақсы қолайлы болып тұр. Дала төсінде көрген көздің жауын алып, әр қадам сайын бүк түсіп жатқан сансыз шөп оромдарына қарап көңіліміз тояды. Шөп көп болса тапшылық болмайды, бағада шарықтамайды. Тиісінше мына кішкене престердің бағасы биыл 500-550 теңгеден болып жатқан көрінеді. Жамбыл ауданында дәл осы кезде шаруалар үшін таңның атысы, кештің батысы тыным жоқ, шөп шабу науқаны қызып тұр.
Мысалы, мына менің алдымдағы мына бір пресс шөпті көтеріп көрсек, шамасы 15 келе шамасында шығуы мүмкін. Міне көрдіңіз ба? Суға тигізбей, жаңбырға тигізбей, шірітіп алмай, міне көздің жауын алатындай көк бөмбек қып былай жиналып алған шөпті жеген малдың да таңдайынан кетпейтін шығар. Биыл да жамбыл шаруалары жеңілдетілген бағадағы жанар жағармайдан өз үлестерін алды. Сонымен қатар өңірге ауыл шаруашылығын қолдау қоры арқылы жалпы 15 шақты ірі техника сатып алынған. Сондықтан аудан көлеміндегі 40 мың гектардан аса жоңышқалық пен 9 мың гектар шабындықтағы кезекті науқан өз уағында аяқталады, дейді сала жауаптылары. Әрі биылғыдай берекелі жылы аудан шаруалары өзге өңірлерден жылдағыдай шөп сатып алмаймыз деп отыр. Шаруа жалтарының бәрінің өзінің техникалары бар, бәрі шауып жатыр, бәрі жерде шөп жақсы шықты. Сондықтан басқа аудандардан аламыз деп ойламаймыз. Өзіміз енді біреуге бермесек, биыл көктемгі дала жұмыстарына 1250 тонна жанармай берілген, соның біз 435 тоннасын жаңағы не берген ана өтініш бергендер, соларын бәрі алып жатыр 165 теңгеден. Осылайша ақындар мен батырлар еліндегі төрт түліктің қысқазығын дайындау науқаны маусымның 10-15-терінде толықтай аяқталады деп күтіліп отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жеткешев, Жетісу арнасы. Жапония, Қытай, Ресей, Араб әмірліктері жыл санап лепсінің табиғи балы экспортталатын мемлекеттер тізімі өсіп келеді. Соңғысындағы тұтынушылармен лепсі өнімдері жауапкершілігі шектеулі серіктестігі енді келісім шарт жасасып жатыр. Шалғайда жатқан шағын ауылдағы өнімнің әлемдік нарыққа шығуының сыры сапасында. Табиғилығы 100%, жылына 100 тонна ғана бал шығарады, қоймада тұрып үлгермейді. Өндіріс орны Жоңғар Алатау ұлттық парк аумағында осыдан 4 жыл бұрын ашылған. Содан бері аймақта омарташылық кәсіптің дамуына ықпал етті. Экологиялық таза өнім бүгінде елді былай алғанда алыс жақын мемлекеттерге де экспортталып жатыр. Қазір мұнда балдан бөлек тосап шығару ісі де қолға алынған. Бүгінге алғашқы легін шығарып үлгерді. Әртүрлі упаковка бар. Енді бал тек қана бір түр бал. Бізде лепсінің тауының табиғи балы. Әртүрлі упаковкалар, енді жаңадан сотовый мед шығардық. Келешекте енді Европаға шығамыз деп тұрмыз, алла берсе. Мына европейский сертификатқа біз құжаттарын тапсырып, сол сертификацияны өтіп жатырмыз. Зауыт жылына 100 тонна бал шығарады. Негізгі өнімді жергілікті омарташылар әкеліп өткізеді. Жұмысты жеңілдету мақсатында өткен жылы шетелдік қондырғылар орнатылған. Нәтижесінде мұндағы бар процесс автоматтандырылды. Қазіргі күні өнім 30-дан аса қаптамамен дайындалып жатыр. Бал шырыннан бөлек кәсіпорын алдағы уақытта тосап қайнату ісін қолға алмақ. Қазір осы өнімге Алматы, Нұрсұлтан қаласынан сұраныс көп. Камшат Мұхамеджан, Абзал Мүсіп, Жетісу арнасы, Алакөл ауданынан. Сәттілік тілелік. ОБТ сынақтарына санаулы күн қалды. Түлек атаулы дайындық үстінде ата-ана тілекте жүр. Биыл Алматы облысы бойынша 15256 бала мектеп бітірді. Олардың 11500-нан астамы тест тапсыруға ниет білдіріпті. Оның 1000-ға жуығы Жамбыл ауданынан. Аптада облыстық білім басқармасының басшысы Майгүл Омарова ауданда болды. Тест тапсыру орталықтарының дайындығын тексерді. Бұл ән басқа әннен өзгеше, демекші бұл ретке ұбытының да жөні бөлек. Сын сағат таяп келеді. Әрине, елді жайлаған қауіпті індет бәсеңдемей тұрғанда тәуекел деп тест тапсыратындар үшін ең әуелі сақтық шаралары маңызды. Жамбыл ауданы ұбытыға қалай дайындалып жатыр? Сақтық шаралары қай деңгейде? Жетісулық бас мұғалім арнайы келіп тексерді. Тест тапсыруға келген түлектер алдымен бірде бірі қалмай осы дезинфекциялау туннелінен өтеді. Келесі кезекте оқушылар мұнда орналасқан антисептик арқылы қолдарын залалсыздандырады. Ары қарай мұндағы рамкалы металл іздегіш құрылғыдан өтіп, қалталарындағы тыйым салынған заттарды мұнда қалдырады. Одан ары қарай дене қызуларын өлшетеді де сынақ тапсыратын кабинеттеріне жол тартады. Бұл Ұзынағаш ауылындағы Наурызбай Батыр Құтпанбетұлы атындағы орта мектеп. Биыл аудан бойынша жоғары оқу орындарына түскісі келетін түлектер осы шаңырақта бақтарын сынайды. 21 маусымнан бастап 6 күн бойы білім бәйгесіне түседі. Мұнда елдегі карантинге байланысты барлық сақтық шарасы қарастырылған. Әдетте 40 оқушы отыратын кабинеттерге аралық сақтап 12 оқушыдан отырады.
аламан болар алаңды комиссиялардан өзге атаналар да онлайн бақылай алады. Кез келген атана болсын, кез келген адам осы аудиторияларды арнайы ссылка арқылы, интернет кіріп арқылы өздерін балаларын бақылай алады, көріп отырады. Аудитория не болып отыр, баласына не болып отыр, қандай жағдайда осылай онлайн ретінде көріп отырады. Мінекей оны жақындатты көрсе болады, мына жерде өте анық көрінеді осындай жағдай. Бір айта кетерлігі, мұндай бейне жазбалар сынақ аяқтағаннан кейін де 2 ай бойы сақталып тұрады. Қажет болған жағдайда пайдаға асады. Ал өлкедегі түлектердің сынаққа дайындығы тыңғылықты дейді сала жауаптылары. Аудандық білім бөлімі тарапынан да біз қаржы бөліп, осы алтын белгі басқа да оқушыларға дайындық жұмыстарын жүргіздік. Ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсыратын пәндер бойынша қосымша сабақтар жүргізілді. Енді соңғы 90-да балалар әрине қашықтықтан дайындық жасалды. Барлық сақтық шараларды жасауға жергілікті билік аудандық білім бөлімі тарапынан жабдықтау жасады. Ақындар мен батырлар елінде биыл 1063 түлек мектеп тәмамдаса, оның 96-сы ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысады. Олардың 66-сы алтын белгі, 53-і үздік аттестат иесі. Мұнда Ұзынағаштан өзге де ауылды жерлерден келіп бақ сынайтын білімгерлерге бар жағдай қарастырылған. Енді бұл аудан болғандықтан ауыл балалары да бар, сондықтан жергілікті бюджет есебінен бүгінгі күні жаңағы оқушылардың тасымалдануы, жатын орны, тамақтануы бәрі қарастырылған. Барлық ұйымдастыру шаралары жасалынды. Тек қана біз мектеп түлектеріне сәттілік тілейміз. ОБТ-ға дайындықты көргеннен кейін Майгүл Омарова Қызыл Әскер ауылына барды. Әбдіразақ Мами атындағы орта мектепте қызу жүріп жатқан күрделі жөндеу жұмыстарымен танысты. 2004 жылы бой көтерген білім шаңырағы 120 орынға шақталған. Биылғы оқу жылын 87 оқушымен тәмамдапты. Ал қолға алынған күрделі жөндеу жұмыстарына облыс қоржынынан 254 миллион теңге қарастырылып отыр. Мақсат біреу: білім шаңырағы заман талабына сай жаңғыруы тиіс. Бұл мектепке қатысты электр жүйесі, жылу жүйесі, жаңа котельный, мына мектептердің есік терезе, класстардың, сыныптардың есік терезелері, линолеумы толықтай түгелдей ауысады. Парта материалдық базасымен қоса августтың басында біз аяқтаймыз. Жаңа мектепке, жаңа оқушыларымыздың бәрі жаңа мектепке кіреді практически. Қасымбек ауылындағы орта мектептің жанынан да 300 орындық жапсаржай құрылысы жүріп жатыр. Осыған дейін 520 орынға шақталған білім шаңырағында 1100 оқушы 3 ауысыммен оқып келген еді. Енді мына еңселі ғимарат бой түзесе, ол түйткіл толықтай шешілмек. Мына жанымызда орналасқан бұрынғы 60-шы жылдарда салынған ескі мектепте асхана, жиналыс залы және спорт залы мүлде болмаған. Енді міне жаңадан еңсеттік деп жатқан жапсаржайда, мына менің сол жағымда зәулім де сәулетті спорт залы, мына оң жағымда кең де жарық асхана және екінші қабатта үлкен жиналыс залы қосымша салынып жатыр. Демек, бұл білім шаңырағы заман талабына сай жасақталып, жаңа маусымда пайдалануға берілмек. Өңір басшысы Амандық Баталовтың қолдауымен жаңа нысан құрылысына облыс қоржынынан 1 миллиард 130 миллион теңгеден аса қаржы қарастырылған. Мұнда тек еңселі ғимарат қана бой көтеріп қоймай, материалдық база да толықтай жаңартылады. Мектептің құрылысын осы жылдың басында қаңтар айында бастадық. Жұмыс кестеге сай жүріп жатыр. Қазіргі уақытта бұл құрылыста 110 адам жұмыс істеп жатыр. 35% құрылыстың аяқталды. Негізі шарт бойынша бұл мектеп жылдың аяғына дейін еді, бірақ сұраныс бойынша осы жылдың тамыз айының аяғына дейін осы мектепті бітіруге жоспарлап отырмыз. Балалар осы жаңа оқу жылында осы мектепте оқитындай. Бір айта кетерлігі, мектептердегі көптен бері шешілмей келген бір түйткіл әжетхана мәселесі еді. Ескі жобада ғимарат іштеріне ондай бөлмелер қарастырылмаған. Оқушылар қыстың күні сыртқа шығып суыққа тоңатын. Биыл Жамбыл ауданындағы 25 мектепке 98 миллион теңге бөлініп, аталмыш түйткіл оң шешімін тауып отыр. Басқарма басшысы Ұзынағаштағы Абай атындағы орта мектепке барып, әжетхана салу жұмыстарымен де танысып қайтты. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы.
Біреу білер, біреу білмес. Белгілі журналист Бейсен Құранбек бала күнінен футболист болуды армандапты. Спортты сүйді, салауатты өмір салтын ұстанды. Айкидодан қара белбеуі болғаны да қазасынан соң бірақ белгілі болды. Ол өзінің жеке жетістіктерін көп жарнамаламайтын. Еңбек жолын спорт газетінен бастағаны да мәлім, бірақ тағдыр жолы басқа арнаға бұрды. Өмірден өткеніне 30 күндей болды, таяуда 40 өтеді. Қарсаңында бұқаралық ақпарат құралдарындағы інілері ұйытқы болып, шағын футболдан ескалу турнирін өткізді. Бастамашысы спорт журналисті Ришат Тұрғанбаев. Көп қайғыра бергенше, азда болса игі атқарайық дейді ол. Әзірге Жетісу өңірінен 6 команда қатысты. Дәстүрлі етпекші республика деңгейіне көтермек ойлары бар. Қазақ журналистикасының қаранары Бейсен Құранбек атындағы кубок үшін жарыс тұңғыш рет өтіп отыр. Оған 6 команда қатысты. Барлық ұжым Жетісу өңіріндегі бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерінен жасақталған. Айта кетейік, Бейсен Абайұлы көз тірісінде өзі де спортпен айналысты. Жастарды да саламатты өмір салтын ұстануға шақырған еді. Осындай артында інілері барда Бейсен бауырымыздың аты мәңгілік өшпейді деп ойлаймын. Өйткені артында ізбасарлары бар. Осындай ізбасарлары еске алып жылда осы ойынды өткізіп тұрамыз деп бүгін бірінші ойын ұйымдастыруда. Бейсен Абайұлының өзі осы ең алғаш журналист болып бастаған кезде осы спорт газетінен бастап еді, осы спортқа өте көңіл бөлген адам. Шағын футбол бәсекесі екі кезеңнен тұрды. Алғашқысы олимпиадалық жүйе. Ол бойынша жеңген команда келесі турға өтіп, ұтылғаны жарыстан шығады. Одан соң үздік шыққан үш команда өзара ойнап жүлдегерлерді анықтайды. Бұған дейін де ойындар өткен, біздің бақ Жетісу лигасы деген ойындар бар. Сол лига аяқталды, сол лиганың соңындағы біздің суперкубогымыз осы Бейсен Құранбек атына аталып отыр. Жарыс аса тартысты өтті. Командалар алаңда аянып қалған жоқ. Нәтижесінде Випреск футбол ұжымы барлық қарсыласын жеңіп, Бейсен Құранбек атындағы кубоктың иегері атанды. Бірінші ауыспалы кубокты өзіміз ұтып алдық. Випреск командасы бүгінгі ойын өте тартысты өттік десек болады. Өйткені бірінші ойында Талды Париж командасын ұтып, алдыңғы екі ойынымыз қалған, екі ойынды да ұтып, міне бұйырса ағамыздың атындағы ауыспалы кубоктың бірінші чемпионы атандық. Бас бәйге Випреске бұйырса күміс медальді Талды Париж командасы иеленді. Ал қола жүлдені Бах Юнайтед ұжымының жігіттері жеңіп алды. Сонымен қатар жекелеген ойынымен көзге түскен футболшыларға да бағалы сыйлықтар табысталды. Жарысты ұйымдастырушылардың айтуынша, Бейсен Құранбек атындағы ауыспалы суперкубок жылда өтіп, дәстүрге айналатын болады. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Халиев, Жетісу телеарнасы. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған көрерменге рахмет. Киеміз ел, құтымыз жер, ұлықтар ұрпағаман болсын. Жексенбіде жүздескенше.